Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Рико KZ және де жеге мен сендер асыға күткен конкурстың жауабын шығарғалы жатырмын. Және де біз бұл конкурста 500 кристалл және де тегін пиар және в общем үшінші орынға бізде 100 кристалл тіккен болатынбыз. И все, мен соның жаңалығын шығарайын деп жатырмын енді. И жеге, сендерге өте қатты үшін обидный жағдай. Енді енді обидный шығар ол, ешкім ашпаған және де ешкім спонсорға тіркелмеген. Бірақ тіркелген болса, отписаться етілген. Және де сендер өздерінше бүкіл сообщениені ашып қараймыз. Және де арасында екі балама ғана тіркелген. И потом сол кездескенне место бере беремін деп шештім. В общем, давайте, жарайды, жеке бірге кірейік. В общем, обидно енді, анау мынау жаман комментарий керек емес жеге. В общем, тек ВК сілтемеге ғана кіремін, ссылка қалдырған болса, соларға кіремін. Енді ендігіде барлықтарың тіркелсін деген ойдамын. Және бәрі тіркелген, не фичерс ашық емес. Осы шарттардың бірі де орындалмай қала берген. Тең жартысына дейін ашып қарадым, енді тең жартысына дейін үшін бәрінде бәрінде тіркелмегенсіңдер және фичерс ашық емес. Біреулерің тіркелгенсіңдер, бірақ фичерсі ашық еместер де болды. Жоқ, немесе түсіне ұстаған. Так, мынаған кірейік. Пост, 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 пост дейді. Пост қызы. Ол каналға өтейік. Так, канал жоқ, ешкімге тіркелмеген бұл, бірақ фичерс ашық. Дәл осындай болып жатыр бәрінде. Так, ну енді кірейік, кірейік, кірейік. Жоқ, бұл да болмайды, бізге жарамайды. Free Fire дейді. Давайте, жеке, видеоға смело лайк басайық, комментарий жазып кетейік, топовый комментарияларымызды. Так, ну, а, елки, воу, жеге. Так, бірінші спонсор бар, Викоест. Так, екі казит бар, Адик бар және де мен бармын. О, өте жақсы. Вау, менің видеома да лайк басыпты, бәрін істеп қойған, бәрі бар бұл жерде. И потом мен бұның ВК ссылкасын көрейікші. Қане, ВК, ВК, ВК. О, біздің бірінші 500 кристалл жеңімпаз бар секілді. Так, ну, 500 кристалл, 500 кристалл кімге кеткен? Орындап па, орындалды ма? 500 кристалл айдауға кетпейтін шығар деп ойлаймын енді. Так, ну, меркелік. Так, мында. Так, вау, достар, в общем, бұл менің ВК ма? Және ваш друг Қуандық Рахым, сені өте қуандаймын, жеңісіңмен құтты болсын. Ләззат депті атын, бірақ ол аты Ләззат деген енді мен еркек шығар деп ойлаймын мен, бала шығар өзінің секілді. Ну, енді Қуандық Рахым деп қойыпты ВК. Жеңісіңмен. Енді сен ВК ма міндетті түрде жаз. 500 кристалл ұттың сен, 500 кристалл енді саған донат етіп береміз. Так, бірінші место кетті енді, құттықтаймын жеге. Общем, барлық жұғысты болсын. Осындай бәрін енді шарттарды орындасаңдар, сендер де дәл осылай жеңіп қалуларың мүмкін. Так, ну, енді біз келесі Нұр Channel дейді. Так, Нұр Channel. Ну, бұл да бізге тіркелмеген, бірақ жазған кезінде подписаться етілген шығар, бірақ қазір отписаться етіліп кетіпті бәрінен. Жоқ, бұл да жоқ, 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 жоқ. Так, ну, бұл да подписаться етілмеген. Жеге, бәріне обидно жағдай осы, ешкім подписаться етілмеген. Және мен қатысамын дегенсіңдер, в общем, аты жөндерін жазып кеткенсіңдер ғой. Аты жөн маған дым қажет емес, сендердің ВК сілтемелері керек, бәрі осылай басып кетуіңе. Так, мен және мынандай жазып кетті, ВК деп жазып қойғансың, ол есептелмейді. Мен қатысамын деген сөз міндетті түрде болу керек. Мен айта кеткенмін ол жағдайды, ол мен қатысамын деген сөз керек. Және тек мен қатысамын деп жазасыңдар, ВК жазбағансыңдар, бұл да обидно. Так, енді көреміз келесі. Тегін пиарды кім ұтады екен? Тегін пиарлап береміз каналын, Ютуб каналы болса, не болмаса пиарды сатсаңдар да болады. Басқа балалар алатын болса, пиар алады көбісі. Менде 2000 поттан да асты, рахмет олысына, көп көп рахмет. Жеге, конкурстың жауабын шығарып жатырмын. 2000 потқа да жеткізіп тастадыңдар сендер, ризамын, ризамын барлықтеріңе. Так, ну, мына бала бар екен, мынаны кіре кетейік. Бұл да жасамапты үшін. Так, өте үлкен конкурс деп шығарып қалмады. Сонда да маған үшін көңілдерің қалмасын. Теге, сендерге мен тағы да конкурс жасайын деп жатырмын. Ол конкурста жақсы, өте жақсы аккаунт тігілейін деп жатыр. Және де 500 кристалл, так, ваучер және де 100 кристалл төрт орын ба, бес орын ба қылатын боламын енді, білмеймін енді, орындар көреміз. Және де сол конкурсыма маған спонсор керек. Спонсор боламын дейтін жігіттер міндетті түрде ВК-ға жазыңдар. ВК сілтеме описаниеде болады бүкіл. Және де мен шарттарды көрсете кетемін, описаниеге қойып кетемін алдыңғы шарттарымды. Мен қандай шарттар қойдым, бәрін сол жерден өтіп қарасаң болады. Ешкім фичерсін ашпаған, сол да обидно маған, өте қатты обидно. Так, бжқг. Ой, БЖБ қазақ. ББ БЖ қазақ. Ну, аты прикольный екен. Так, ну, Райм дейді. Так, тиги. Тегін пиарды кім ұтады екен? Пиар, пиар, пиар. Так, ну, Адикке тіркелген спонсор бар, бірақ бәрін маған да тіркелмеген. Ол енді плотно обидно. Так, ну, ну, ну. Так, елки, болмады. Елки. Мынау. Так, ну, менің өзіме подписаться етілмеген. Бұл қалай жеге, общем, түсінбей жатырмын сендерді, жеге. Не болып бара жатыр, жеге? Не қылып жібердіңдер сендер? Бұл непонятно. Так, ну, жеге, сендер түсінбей жатырмын ше. Неге бұлай жасадыңдар барлық жерін? Ну, Дони кызы дейді. Чатын жазып, біраз топовый комментарий, нормально. Так, ну. Ол канал, ё. Біз бармыз дейді, жоғары қарамаймын. Что-то Кигашбек, жоқ, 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 біз жоқпыз. Тым болмаса осы бала ұтсыншы, орнынан құр кетпесін. Так, Джонни. Так, ну, бәріне тіркелген почти. Біз бармыз, бар арасында жоқ. Әбетте бар екен. Эдинсон, Франи. Не, бүкіл ютуберлер бар оның арасында. Бізде бар шығармыз деп ойлаймын. Джонни да бар, так. Жаков, так, бүкіл ютубер бар екен десек, бар шығармыз деп ойлаймын. Ежелдар дейді, дан, так. Ну, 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 біз бар шығармыз. Таник, так, Лазер арнасы, так, Лазер да бар екен. О, Адик, Қазақ, Нико, мен де бармын, вау, жеге. В общем, біздің, так, Дони қызы, көп көп рахмет біздің каналға подписаться етіп, спонсорларға тіркеліп жатқаныңа, тегін пиар құтты болсын. Енді не дейміз, так, ВК ссылкаңа керек. Білмедім енді, тегін пиар құтты болсын дегенде ВК-да чатта орындамаса, бұл да есептелмейтін болады. Так, ну, кіріп кетейік, біз ВК-ны орындаған шығар деп ойлаймын енді. Давайте жеке келесі болу үшін, давайте 150 лайк, келесі конкурс өте жақсы болады. Және де сол конкурсқа спонсор боламын дейтін жігіттер міндетті түрде ВК-ға жаза кетіңдер. Так, ну, мұнда кірейік. Так, иә, иә, жеге, міне біз тұрмыз, міне Рико KZ ресми парақшасы. Иә, бізде бар. Так, бұл орындалды, мен бір жануар екен. Так, ну, Муслим ваш друг дейді. Вау, рахмет, Муслим. Так, бізде, в общем, біздің неде бар екен, группамызда бәрінде бар. Дони қызы және де Ләззат Димар, жаңа Қуандық Рахым, көп көп рахмет, ВК-ға жазыңдар міндетті түрде. Сендер ұттыңдар, міне бізде, в общем, тегін пиар 500 кристалл деген, 100 кристалл енді берілмей қалды. Келесіде міндетті түрде бұл қоямын, мен келесін өте үлкен қылып жасаймын дедім. Осы обидно болғаннан кейін сендер келесіде міндетті түрде жасайтын шығарсың екен. Және фит жүйесін ашуды көрсете кетейін мен. Сондықтан өте үлкен конкурс жасаймын деп жатырмын сендер үшін. Сол үшін мына конкурс онша болмай қалды бізде. Енді сендерге арнайы үлкенірек қылып жасаймын одан да. Так, ну, міне, міне бізде тұр, мына екі затты алып тастайсың, конфигурация деген осы жердегі екеуін алып тастасаң болды, сендерде фит жүйесі ашық, кез келген конкурсқа қатыссаңдар болады. Так, ну, енді біз 500 кристалл, Қуандық Рахым, көп көп рахмет каналға подписаться активный болып жүргеніңе. Так, ну, және Дони қызы, сен тегін пиар ұттың, жарнама, тегін жарнама, жарнамалап береміз. Ютубпен арналысатын болсаң, видео ретінде бір видеоның алдына қосамыз. Так, ну, енді күтіңдер, енді Қуандық Рахыммен прокачка аккаунт түсіреміз, және де сол видеоны күтіңдер. Смело лайк, каналға подписаться етіліп, қазір жанынан шыққан колокольчикті міндетті түрде басып кетіңдер, бізге деген сөзге қойып кетіңдер. Және мен қазір сіздер осы мен бірінші болып келген эфирде шығады және конкурсқа қатыса аласыңдар. Келер және де міндетті түрде фит жүйесін ашуды ұмытпаңдар және де бүкіл конкурс подписаться етіңдер. Бүкіл шарттарды астына қалдырамын және ВК-мда да қалдырып кетемін. Мен конкурста қандай шарттар қойдым, соны астына қойып кетемін. Мына шарттарды міне, осы көрмеген болса, бүкіл осы шарттарды бес-ақ бала болды. Давайте, дегеніңіз, осы видео ұнады деген ойдамын. Енді конкурс жауабын шығардық. Келесі конкурс, давайте, 150 лайк және де жақсы активист болып жатса, конкурсты тездетемін. Сау, жеге, сендермен болған Рипо KZ. Сау болыңдар вообще барлықтарыңа, сау.